Нанды жерден сыра, аққан терден сыра. Дана халықтың осы екі ауыз сөзі ас атасының, бар байлықтың басы екенін аңғартады. Бидай егіп, жер жыртып, астықты қамбаға құйған шаруаның еңбегі адал. Ол бидай диірменге тартылып, солынан пісірілген нанның түрлері қандай дәмді десеңізші. Нандай жоқ асыл дәм, жеп үйренген жасымнан. Дастарханнан нан кетсе, береке кетер асыңнан. Осындай сөздер досы түгілі жауын да шаңырағынан нан ауыз тимей шықпа деп шығаратын қазақтың өзінікі. Және соған ғана тән қасиет. Адамдардың арасындағы ынтымақ бірлік, бір-біріне деген жақсы қарым-қатынас, ауызбіршілік, дастарханның үстіне қойылған нан арқылы нығая түседі. Яғни өзі нан ауыз деген үйіне қазақ жамандық тілемейді. Нанын берген адамға жамандық ойламайды. Қазақтың бір күн дәм татқан жерге 40 күн сәлем дейтін сөзі осыдан шықса керек. Осындай нақыл сөздерді біздің әжелеріміз балаларына, немерелеріне, жалпы ұрпағына айтудан жалықпайды. Табаға нан жауып, келін қыздарына үйретуден шаршамайды. Қазақстанның басқа жақтарында оны күнбе нан деп атайды. Оған қамырды жұмсақтау етіп аштып, түнде ашытқан қамырын таңертең аздап илейді де табанын дайындайды. Малдың қиынан жасалған тезегін майдалап, оған от қояды. Сол тезек шоғын кесеумен майдалап, үстіне тапаның бір бетіне қамырын салып, жайып, оның үстін тағы бір тапамен жабады. Соны шоқтың үстіне қояды, сөйтіп, тезекпен қалап тастайды. Осылай нан ыстық шоққа піседі. От қалап, от жағып, осы балашаған бәрін осындай нанманын өсірдік. Мінекей, тапананды жеп өскен балалардың бәрі жаман емес. Құдайға шүкір, тоба дейміз. Дәмі ерекше тойымды көшпелі қазақтың наны міне дайын болды. Оны күйдірмей алу керек. Жалпы қасиетті нанның алуан түрін дайындауға ерекше ықылас, махаббат керектігі туралы көбірек айтуды жөн көріп отырмыз. Сіздің жолыңызды бере берсін, қыздар бақытты бола берсін. Мынау Наурыз тойымыз құтты болсын. Наурыз тойға аман есе жете берейік. Бауырсаққа бірінші қамырды аштамыз. Ашығаннан кейін ол қамырды алып, былай зуалайлаймыз міне. Былай міне. Деп осылай бөліп-бөліп зуалалап қоямыз міне. Өлшемін қайдан білесіз, апа? Өлшемін ол өзіңе. Өзіңе байланысты. Үлкен қылам десең үлкен, кішірек қылам десең кішірек. Қалауыңызша болады. Қалауыңызша болады. Сосын осы неғылған нандарды жаясыңдар. Ал жай енді. Балмен піскен қауыршақ, балдай тәтті бауырсақ. Бауырсаққа қамыр аштып, оны илеп, жайып, кесу, ошақтағы майды байқап, дер кезінде қамырды жеткізу тағы бар. Осылай еңбектеніп, даярлаған ас тәтті болмағанда ше. Шелпек пісіріп, оны таратуды да қазақ жақсы оймен, Алланың разылығы үшін жасайды. Кемеме үйренгер екен. Құттай екен деген сөздер болады ертең бір жерге барғандарында. Келінің қолынан шай ішеміз дейді, шай құйып бересіңдер. Әдемілеп қалдырған нан әкеліңдер, нан қойыңдар. Сөйтіп бар, қалған нәрселерді әкелесіңдер. Мынай бәрекелді. Жап жақсы болды. Ал енді кесіңдер бар. Наурыз тойында дастархан сәнін кіргізер тағамның ең үлкені міне осынан. Айтпақшы, еліміздің әр өңірінде бауырсақтың қамырын өзгеше илейді. Тіпті оның формалары да әртүрлі болып келеді. Ол да бір өнер дерсін. Мынау міне Наурыздың шелпегі, бауырсағы, мынау сіздерге жесін деп әкелдік. Өткендерге салауат, біздерге зор денсаулық береміз. Мына Беріктік шаңырағындағы Наурызды күтіп алған жиынымыз үлкен тойдың біреуі болды.
Осында ұйымдасыр, анасы бар адамдар еші бақты қартайым әйттеген. Осында ұйымдасыр, анаңы рахмет. Я, қарияғына, немерелі терзінтеріңіздің немере шөбірлердің қызықшылығын көре беріңіздер. Тойдан тойға, жылдан жылға жете бірейік. Бала ақ пен қараны ажыратып танымай тұрбақ, оған оң қолына нан ұстатамыз. Оған нанды, баспауды, жерге тастамауды үйретеміз. Адам кез келген тамақты екі күн жесе, ол қанша нәрлі болғанымен сол тамақтан жалығады. Ал бірақ адам баласы өмір бойы наннан шықпайды, наннан жалықпайды. Дастарханымыздың үстінде күнде нан тұрмаса, көңіліміз де, дастарханымыз да орта. Берекеміз кетіп, дүние ой сұрап тұрған секілді басқа тамақ көзге көрінбейтіні рас. Ой болсын ау ендеше, ой болсын ау ай, бүнді осылай тамаша, той болсын ай. Арамызда реніш, жоқ болсын ау ай, адал ниет достарың көп болсын ау Қайда жүрсем жасыны, жанында мұнай, іздеген мен жаманға таптырмаймынай. Ей, күміс құманай, отта тұрғанау, айналайын анаңна сені туғанай. Айналайын анаңна сені туғанай. Бүгінгі ел ішінде дәстүрді жалғастырған татулық белгісінде жағалай молдаш құрылған. Ей менің қасқар тауы, өзіңсің бақ береген, арқайнар бастауларым. Ұлыстың ұлы күнінде әжелеріміздің айтуымен қазығұрттық келіндер дастарханға жұқпанан дайырлап алып келіпті. Оның дәмі тіпті ерекше. Жасалуы да өздігінше бір өнер. Жұқпаны біз қамырды жұқа етіп жайып, екіге үлкенірек кесеміз. Екі жағын бая отқа пісіріп, дайым болған қамырға су құямыз. Сосын езілген құрт саламыз. Лауынша майды да қосасыз. Да, майды бұлай алып, өзі суға бұлай қосып, ертіп. Бұл дайым болған жұқпаны. Пайдалы ма? Пайдалы, өте денсаулыққа пайдалы. Біздің ата-бабамыз осыны ішкен денсаулыққа. Мынау әсіресе ораза кезінде адамдар аталарымыз тоқ жүру үшін азанда ішкен тамақ кешке дейін сіңімді әрі адамды тоқ ұстайды. Ұлы жібек жолы Қытайдың Шиян деген жерінен басталып, Шинжан, Орталық Азия арқылы таяу шығысқа баратын керуендік жолымен Қытайдың торғын торқасы Орта Азияға, Батыс Азияға және Еуропаға толассыз тасылды. Сонымен тұт ағашын өсіру өнері де батысқа тарала бастады басқаны айтпағанда. Шығыс пен батыстың арасындағы экономикалық, мәдени ауыс-түйіс адамзаттың материалдық мәдениетін байытты. Шығыс пен батыстағы халықтар жібек жолы арқылы сауда жасау барысында тарихи орындар мен қалаларға барғанда әр дастарханның көрігіне айналған қасиетті нанды жанынан, дорбасынан тастаған емес деседі. Сол дәмнің бірі тандыр нан. Саз балшықтан еленіп, оты қамырдың барлығына бірдей тиетін, жұқалап жайылған қамырды әдемі пісіретін, күмбезделіп соғылған тандыр да керемет дүние. Ұлттық қолданба болған тандырға нанды қырғыз да, қазақ та, ұйғыр да, өзбек те, тәжік те пісіреді. Тандыр нанның құрамына бидай ұны, су, ашытқы, қаймақ, маргарин, түрлі дәндер, күнжіт, мақ, тағы басқасы қосылады.
Тандыр нанды ыстық кезінде қаймақпен, сары маймен жегенде өте дәмді болады. Майға езіп, езбе нан жеуді ұнататындар көп. Негізі тандыр нанды жасаудың көп түрі бар. Әр ұлт өздігінше дәмді етіп пісіреді оны. Бүгінде тандыр орнына пешті жиірек пайдаланамыз. Соның арқасында қазақтың жеті нанын да кондитерлік өнімдер дайындайтын орындарда әдемі пісіріп жүр. Қонағына нанның түр-түрін ұсынатын бізге қазір ладушки үлкен көмекші. Мұнда келушілер нанның түр-түрін пісіріп те үйреніп алады. Мысалы, қаттама және арасына шегілген ет, картоп, басқа да ұнатып жейтін заттар қосылған дәмді нандардың қамырын илеп, майы мен сүтінің суы мен қантының мөлшерін білгенде өте маңызды. Оның үстіне біздің асхананы үйіріп әкететін етті әжелеріміз мұнда да бізге бағыт беретін бірінші көмекшілер. Міне біздер атам қазақ бұрыннан нанды қастерлеп өскен адамбыз. Міне әрбір нанды жасаған кезде адам махаббатпен жасау керек міне. Қай тамақты болсын, қызым ең бірінші қонаққа адам келгенде дастарханға бірінші нан қоюды ұмытпау керек адам. Ас атасы нан деген міне. Біздер қастерлегенбіз, бұрынғы кездерде жеті нан пісіргенбіз мысалы. Өткенімізде ұмытпай жаңағы өмірден өткен адамдарға да қастерлеп нанымызды жасап, әрдайым соларға дұғамызды айтып отқанбыз. Міне. Ал қазір қандай нан пісіріп жатырсыз? Мен қазір тандыр нан дейді бұны. Біздерде бұрын тапа нан деп жататын еді ғой, қазір міне тандыр нан. Міне. Ең алдымен ашытып аламыз, одан кейін жасаймыз оны кәдімгі. Сөйтіп үйістіп барып жаңағы дуковкаға саламыз. Міне. Осындай әдемілеп өрнектеп алған соң жан жағын. Иә. Бұны әр түрлі нелермен жасауға да болады. Тандыр нанды. Мына шеттерін түрлі тәсілдер бар дейсіз. Иә, түрлі тәсілдер де бар. Мына шетін өріп те жасауға болады. Жеті нан деген мысалы қазіргі кездерде бесік тойда апарылып жатады. Тоғыз нан деген болады. Қазір корзиналарға салып тұрып, жасап тұрып апарады. Оны қандай жиындарға апарады? Әсіресе бесік тойда, құдалық тойда апарылады ол жаңа тоғыз нан дегеніміз. Оның қасиеті деген жақсы. Мысалы жеті нан пісіріп, бесіктегі баланың басына да осындай жеті күлшені пісіріп, бесіктегі балаға да басына қойып қоямыз. Өйткені жас нәресте шошымасын дейміз. Нанның қасиеті айта берсен көп. Әрине оның еш несіне ешкім жетпеген қасиетінің көптігіне нанды тастама, жерге тастама деп жататын нанның қасиетінің көптілігі сол. Өлгенге де, той жиынға да бәріне арнап осыларды жасап отырған. Біздерде тандырдан алып атқанда нанға тұзды су жағып алғанбыз. Өйткені ана күл атып кетпесін деп нанымызға тұзды сумен жағып алатынбыз бұрындары. Енді қазір мына жұмыртқа, қазір дамыған елміз, бұның бетіне күнжіт сеуіп жатады мысалға. Күнжіт дейді, бет дәнектердің майдасын сеуіп жатады. Әрине безендіріліп піскен нан жақсы болады. Осылай жылым ойы? Иә. Бұл жұмыртқаның ағы мен сарысы қосылып әзірленген. Бетін дайын әзірленген. Нанның беті жылтыр болып, әрім нанға да дәм береді. Күнжіт міне. Міне.
бүйтіп күнжіт себіп отыр. Кейбір жерлерде бүйтіп бір шетіне себеді. Әрине, ортасына бүйтіп себсең, нанның да кереметтігі болады. Бұның күнжіттің әр түрі болады. Қоңыр себеді де болады. Жақсы көрінеді. Міне. Мына нанымызды болды жасап, енді пешке тығуымызға болады. Пешке жасап, пісіріп алуымызға болады. Екі көрейік, нанымыз қып-қызыл болып пісіпті қызым міне. Кереметтігі соншалық. Тамсанып тұрып жеуге де болады қазір. Міне қызым, қыздардың бетінде қызарып пісті. Міне қызым, жеті нанымыз дайын болды. Дастарханға қоя берсең де болады. Қазақтың жеті нан деген қасиетті наны міне. Осы болады. Әрекеді, сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Дәлесілай, қазақтың қасиетті жеті нанын маған ғана емес, біздің көрермен қауымға да үйретіп, тәжірибеңізбен бөліскені үшін. Рахмет сізге, мінекей, астарыңыз дәмді болсын. Дәмді болсын. Ал, қызым Алия, нанның қазақта нанның түрі көп. Сондықтан айтады, ас атасы нан деп. Нан дегеніңіз біздің ең құрметті, ең қасиетті қолыңа бетіп ала ғой балам, оң қолыңмен алып, одан кейін бетіп бас кішкене. Бұл нанның түрі көп қой қазақта. Тапа нанымыз, шелпегіміз, бауырсағымыз, тандыр нанымыз, біздің жасайын деп жатқан нанымыз, елеп дайындап қойдық мінекей, бұл қаттама деген нан. Қаттаманы жасаудың жолын білесіз, қаттама деген бірінші үлкен етіп, кәдімгі етке нан жайғандай ғып, жайып аламыз, жұқа ғып. Қазір майдың түрі көп, сол майдың біреуін жағамыз. Сөйтемізде сол майды жағып болғаннан кейін, әдемілеп бағана көрсеткендей бұлай ораймыз. Сол ораған орауымызды, міне осындай етіп бір дәуді бір неше бөлікке бөлді. Қазір мына жерге міне. Апа, бұл нанның қаттама деп аталуының себебі неде? Енді бұл нанның қаттама деп аталу себебі, жаңа мен сізге айттым ғой біріншіде, ұзын етіп жайып алдық деп. Соны былай рулондап бүктеген кезде, мынандай бүктедік қой. Мынау рулондап бүктеген кезде, мынаның арасында бірнеше қатпар бар. Сол қатпарлар қаттама. Ана бір балалардың кітап туралы жұмбағы бар кітапта. Қабат-қабат қаттама, ақылың болса аттама дейді. Енді нан аттамау, нанды баспау деген неге келіп тұр. Енді осындай әдіспен дайындалады. Оның біреулер пісіп болғаннан кейін бетіне бір жерде құм шекер сеуіп жатады, шекер сеуіп қояды. Бір жерлерде бетіне қаймақ жағады, бір жерлерде жұмыртқа жағады. Бірақ бұл енді майға піскеннен кейін бұған ондай керемет бір нәрселер керегі жоқ. Бірақ негізі қабаттап бірінің үстіне бірін қойған кезде сәл суығаннан кейін шекер сеуіп қойса да болады. Өйткен себебі бұның құрамына біз шекер қосқан жоқпыз. Балаға да, шекердің ататын адамдарға да оны да істеуге болады. Әлия, бісміллай рахман рахим деді, сала ғой. Барлық нәрсені жасағанда негізі бісміллай деп бастаған жақсы болады. Әбден әр жағы пісі, бір жағы пісі. Сәлі алын алдырсан да болады, әйтпесе от тегіз қой. Бір жағы пісі болсын, сосын екінші жағын аударамыз. Қаттаманы қай өңірде, осы біздің өңірде ең көп болады? Ең көбі осы біздің оңтүстік Қазақстанда істейді. Басқа жерлерде онша көп істемейді бұны. Қызылордада істейді одан кейін. Қызылордада да осы әсіресе біздің қазақтар мынау таңғы асқа. Өйткені біздерде жаңа дала жұмысы көп қой. Соны азанда таңертең осы тамаққа тойын құрап шықса адам азан уақытта жұмысты жақсы істейді. Кетпен шабады, баяғы адамдар мал баққан. Соларға жаңағы азанда тойымды болу үшін осындай ерте тұрып әйелдер пісіріп беріп қойған.
ал енді жолға алуға да жақсы. Өйткен себебі бұл майлы болғаннан кейін май жағалғасының ортасына қатпайды. Сосын көпке дейін сақталады. Бірақ енді ана түн бүлінбейді. Өйткен енді тұншықтырып салафанға сап қойсаң, әрине бүлінеді. Салафанға салмай, пісіп болғаннан кейін, тәзір пісіргенде де бір-бірінің үстіне қоймай, бауырсақты шетеміз ғой, біз кішкене неғып. Екеуін бетіп ұста демілеп, сосын қайтадан бетіп тастай ғой. О, міне болды. Бір әдемі, құмалақ әдемі қаттама шықты деп жатыр. Ал енді әлия дайын болды. Былай етіп аламыз. Майын әбден сұрғытамыз. Әбден майын сұрғытамыз дейді. Майын сұрғытпасаңыз шығылдап кетеді. Бәр жерді бұлғайды. Енді келесісін салуға болады. Оған деймін май сорғыйым дегенше май қызады да келесісі тез әдемі пісет. Міне қойдық. Қаттамамыз дайын болды. Қаттама деген осындай болады. Шелпек жайыла салады. Бұның кішкене қиындығы жаңа байқадың ғой, май жағы осылай істейміз. Әр қазақтың үйінде, әр бейшенбі жұмада міндетті түрде келетін аруақтар болады, айналып келетін. Сол кісілерге арнап шелпек пісіріліп, Құран оқылады. Құран оқылған жерде, Алла Тағаланы еске алып тұрған жерде, аруақтарды еске алып тұрған жерде бар уақытта береке, бірлік, ынтымақ болады. Адам атамыз бен Хауа анамыз пейіштен қуылған кезде ит бірге ілесіп кетіп, сонда бидай иттің ұртында келген дейді. Итті жеті қазынаның бірі дейтін себебіміз адамзат сол иттің ырыздығын жеп жүр деген бұрыннан келе жатқан аңызда бар. Бір таңданарлығы жер бетінде басқа дақылдардың, жемістердің барлығының жабайы түрі бар. Айталық алманың, жуаның, сұлының дегендей барлығының жабайы түрі табиғатта кездеседі. Бірақ бидайдың жабайы түрі жоқ. Бар байлықтың басы саналатын асатасының түрі өте көп. Бидайдың ұнынан нанның өзге де түрлерін дайындауға әбден болады әрине. Жер бетіндегі барлық халық пайдаланатын, еш уақытта бас тартпайтын ас ол нан. Сондықтан оның қадірін білген жақсы. Нанды жерге тастама. Жерде жатқан нан көрсең, көтеріп қой. Нанның үстіне зат қойма. Нанды төңкеріп қоймайды. Нанды бір қолмен үзбейді деген сөздің барлығы сол нанның қасиетіне қатысты айтылған тиімдар. Құранды басып, тек одан басқа мүмкіндік болмаған жағдайда нанды алуға болады. Ал енді нанды ешқашан басуға болмайды. Нанның қасиеті Құраннан да жоғары бағаланатынын осыдан көруге болады. Адамның маңдай терімен келетін әр шаңырақтың береке асы нанымыз дастарханнан үзілмесін.